Алло, алло, қатты айтшы, естілмей жатыр. Естілмес, телефон алмасай. Ақша жоқ қой телефон алатын. Ақша жоқ, телефон жоқ, иә. Ау, подругаң айфон 12 беріп жатыр. Е, ол анау ағайын туысқанға, көрші мөрші дегенге бермейді ғой ол. Иә, сондай ғой, бермейсің ғой, иә? Иә, иә, иә. Бермейді, бермейді. Ой, жоқ, қаяқтың? Аха. Бопты, кейін хабарласшы, мен қазір бір жерде отырмын. Ойбай, естілмейді, естілмейді деп біраз әңгіме айтып тастадың ау өзіңдер. Намек түсінбейтін бәлесің ғой сен. Осы уақытқа дейін бір 40 шақты маған сотық тараттың ғой. Соны біреуін берсең болады ғой подругаңа. Ей, түк те қиын емес қой, ана достарыма нетесіңдер болды ғой содан кейін. Ол тек қана iPhone 12 емес, 400 мың теңге ақша, ақшаны да ұтып алып барып сатып алсаң болады. Одан кейін детский коляска, маляска, балдарға тамақ ішетін, барлығын не істеп жатырық қой, беріп жатырық қой. Бір жылай бересіңдер келіп. Ой, сорлы, біліп тұр қой ағын барлығын. Мынамен қайтып не қыламын мен, достармен қайтып не қыламын мынамен. Түйділдап тұр. Тербел, тербел.